қайлы уақыт ұшақ ингредиенттен жасалатын осындай жеңіл тәттіні шайға бірге дайындайық. Ол үшін рецепті толық қараңыздар. Бізге керегі слоеное тесто 400 грамм. Қамырды жайып аламыз. Қатты жұқа қылмаймыз. Мен стаканды пайдаланып осындай шеңберлер жасап алдым. Бұл шеңберлерді бүкіл қамырдан жасап алып, содан кейін пергамент қағазы төселген противенге әдемілеп орналастырамыз. Менде осы бір қамырдан 20 шеңбер шықты. Келесі бізге варёная сгущёнка керек. Оны кондитерский мешокқа салып аламыз. Шеңберлеріміздің үстіне әдемілеп осылай орналастырамыз. Негізінде қасықпен де жағуға болады, бірақ ол қамырды қатты басып тастайды. Сондықтан осы әдісті пайдаланған дұрыс. Енді үстіне қоюға алмұртты жіңішке етіп турап аламыз. Осы алмұрттың тілімдерін екіге бөлеміз. Және кивиіміз бар. Кивиді де дәл солай жіңішке етіп турап, екіге бөліп аламыз. Осы дайындалған тілімдерді үстіне әдемілеп орналастырып аламыз. Негізі абрикос, нектарин, персикті де қолдануға болады. Түрлері де өте әдемі болады, және дәмі де өте жақсы болады. Жемістерді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша таңдауларыңызға болады. Жемістерімізді орналастырып болғаннан кейін қызып тұрған пешке 180 градусқа 35-40 минут шамасында қоямыз. Дайын болған кезде өздеріңіз байқайсыздар. Осындай қытырлақ әрі дәмді болып шығады. Ас болсын.